Армысыз көрермен, нүктенің кезекті шығарылымы. Солтүстік өңірлерге көшу бағдарламасының бізге берер пайдасы, біз білмейтін сыры бар ма? Елден көшкен азаматтардың ол жақта да жерсінбей келгеніне адами фактор әсер етті ме, әлде табиғатқа үйренісе алмады ма? Және тағы да басқа сауалдарға біз жауап іздейтін боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Бізде қонақта облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының орынбасары Мейрамбек Әбдікаримов мырза келіп отыр. Мейрамбек мырза, жалпы бұл бағдарлама қандай бағдарлама? Әңгіменің басын осыдан ашып алсақ, жалпы идея әу баста неден туындады? Кімдерге арналған? Енді бұл үлкен республика бойынша жақсы бағдарлама. Енді Қызылорда облысы бойынша жұмыс күші артық өңірлерге жатады. Бізде жалпы 17 мыңнан астам жұмыс орны, бос орын тұрған орындар бар. Еңбек деген үлкен бағдарлама бар. Сол еңбек бағдарламасы аясында 17-21 жылдар арналған бағдарлама бар. Оңтүстік өңірден солтүстік өңірге көшіру бағдарламасы. 2017-ден басталды негізі. 17-ден басталған бағдарлама. Осы бағдарлама аясында Қостанай, Павлодар, Солтүстік Қазақстан, Шығыс Қазақстан облыстарына келіп, осы Сыр өңіріне, Шымкентке, Таразға келіп, мамандарды насихаттау жұмыстары жүргізіледі осы аралықтарда. Сонда мамандарды жұмысқа тарту, сонда жұмыс орындарын беруден бөлек тұрғын үй беру, бір жылдық коммуналдық төлемдерін төлеп беру, подъемный дейді ғой, енді жеңілдіктер беріп, солда балдарын садикке жіберіп, ол кісілерді солтүстік өңірге көшіру бағдарламасы жүзеге асырылып жатыр. Енді осы бағдарлама аясында жалпы Қостанай облысына 201 отбасы, Павлодар облысына 132 отбасы, Солтүстік Қазақстан облысына 214, Шығыс Қазақстан облысына 188 отбасы көшіп барған. Енді бұл жыл сайын бұл бағдарлама аясында үлкен жұмыстар жүргізіліп жатады. Өткен жылдың өзінде бізге келіп, сол өңірлерден арнайы мамандар келіп жатады. Сол мамандардың насихаттаудың шаралардың нәтижесінде 158 отбасы, 487 жанұя көшіп барған болатын. Соның енді жалпылама айтатын болсақ, осының 143-і тұрақты жұмысқа тұрып кетті. Ол мамандықтардың жалпы сұраныстары бойынша негізі ауыл шаруашылық бірінші тіректе ол кісілердің сұрап отырғандары. Сосын жаңағы әрбір маманның әйелінің мамандығына сәйкес, өзінің мамандығына сәйкес, инженер ма, дәрігер ма, сондай мамандықтар бойынша сұраныстарын сұрап жатады, мұғалімдер сұрап жатады. Сол мамандықтарына сәйкес келіп жатса, өз ұсыныстарын білдіріп жатады. Енді қазір таңда уже ниет білдіріп отырған отбасылар бар, сол 21 отбасы бар қазір таңда ниет білдіріп, сол көшем деп өзінің несін білдіріп жатырған жандар. Олар Қызылорданың жергілікті тұрғындары ма, әлде ауылдың азаматтары ма? Енді бұл арада талдайтын болсақ, бұл азаматтар жалпы сұрастырғанымызда, бұл азаматтар жастар. Енді жақында ғана үйленген, енді осы өзіміздің елімізді өркендеуге бағытталған жұмыс жүргіземіз. Медициналық колледж бітірген мамандар бар екен, мұғалімдік бітіріп жатқан мамандықтар бар екен. Олар өздерінің талаптарын қояды ма? Өздерінің талаптарын қойып жатыр, міндетті түрде қою керек. Ол қандай талаптар қояды біздің? Өйткені, мысалы, біздің Сыр елінің бір ерекшелігі, біз қазақшаға сөйлейміз. Орысшаға көбінесе қолдана бермейміз. Онда барғанда жұмыс берушілердің көбісі орыс тілде болуы мүмкін. Орада кейбір осы қайтып келгенде айтып отырған жағдайлардың кейбір нелері басшылармен тіл табыса алмай қалуы мүмкін. Сол кездерде жұмыс берушінің несінде қызметкерлермен бірлесіп жұмыс жасап отырған бағыттарда, мысалы, тіл табысудың өзі үлкен рөл ойнайды. Сол аралықта тіл табыса алмай жатса, жұмыс ауқымын өзінен көрсете алмай жатса, ол жұмыс берушіге де минус, және жаңағы барып тұрған біздің Сыр өңірден барып тұрған азаматқа да ол өзінің несіне ауыр тиіп жатады. Сол жұмысты алып кете алмай жатса, ол елге көшуге мәжбүр болып жатқан жайлары бар деп ойлаймын. Бірақ енді бірінші баратын сол ниеттенетін азаматтарға осы мен пайдаланып айтайын дегенім, ол кісілердің бірінші кезекте ниеті болу керек, ол кісілердің жұмыс берушілермен де сөйлесу керек. Жұмыспен қамту орталығының мамандарымен де сөйлесе алу керек. Өйткені онда барғанда ол кісілердің өзінен бөлек әйеліне, бала шағасының садикке орналасуына, ол қандай топта болатынына дейін сараптама жасалып жатса, ол өте
жақсы болады деп ойлаймын. Барғанда бірден жан-жағынан жаңағы тұрғын отбасы бола қалып жатса, жаңағы подъемный деген болады. Мысалы, әрбір отбасына өзінің жеңілдіктері бар. Бір адамға 214 мың 70 еселенген айлық көрсеткіштен көшуіне бір жол көмек беріп жатады. Бұл әр отбасы мүшесіне 4 адам болатын болса 800 мыңнан астам уже қаржылар бар. Енді орташа есептейтін болсақ 4 адам бір отбасында 5 адам барлар, сондай кісілер ауысып жатып, көшіп кетіп жатқан жағдайлары бар. Негізі осы жақтан көшпей тұрып, барлығын шешіп алу керек, шешіп алу керек. Жұмыс орнын, балабақшаны, қай жерде тұратынын, әлде көшіп барып реттеледі ме? Жоқ, көшіп барғаннан кейін ол реттей алмай қалады. Сондықтан біздің өзімізде ұсынысымыз осырадан жұмыс берушімен де сөйлесіп алу керек, оның жаңа нелердің барлығын. Ауыл әкіммен де талқылап алу керек бұл мәселені қандай төңіректе. Бұл кісінің енді мен де өзім мекеме басшысы болғандықтан білем, әрбір маманның өзінің ерекшелігін таба алу керек та. Ол маманды ерекшелігін тауып алып, ол маманды жақсы жұмыс жүргізіп жатсаңыз, ол сол елдің өркендеуіне үлкен жұмыс жүргізіп жатса, сол тетігін тауып, сол мамандық тауып алып жатса, өте керемет болады деп ойлаймын. Сондай несін тауып алып, сондай тіл табысып кетіп жатса, ол жұмыс әрі қарай алып кетіп жатса, жақсы болады. Және де жаңағы өзінің жеңілдіктерін жаңа айтып кеттім ғой жаңағы. Ол қағидада өзі қарастырылған, тұрғын үймен 1 жылға дейін коммуналдық көмек көрсетуге, коммуналдығында тұрғын үйге төлеуге, қалалық елді мекен болса 20 айлық есептік көрсеткіш есебінде ай сайын беріліп отырады әр адамға, бір адамды 2 адамға дейін. Неше жылға дейін? Әр айға, 1 жылға дейін. 1 жылға дейін. Ол 63 мыңдай болып келеді ғой. Ал 2 адам, 4 адам деп өзінің шекті нелері бар, бөлінетіні. Сосын ауылдық жерлерде тұратын болса 15 айлық есептік көрсеткіштер бар. Коммуналдық светке, суға ол кісілердің ешқандай проблемасы жоқ. Сонда енді былай ашып айтайық, көшіп барған адамға бірінші баспана бере ме? Баспана беріледі. Баспана беріледі, болмаса баспананың ақшасын беріледі. Баспананың ақшасы болғанда 1 жылға уақытша тұруға. Негізі бұған дейін баспана берді, қазір тек баспананың ақшасын береді дейді. Иә, соңғы уақытта. Өйткені подъемный ол үйді, тұрғын үйдің беретін себебі, ол үйді біз енді барып тұрғаннан кейін біздің немізде болуы мүмкін, 1 жыл, 2 жылдан кейін тұрып, ол қоныстанбаймын деп, ол үйді сатып кетіп қалуы мүмкін. Burada ендігі нетіп отырған ол үйлерді арендаға жалға беріп қояды. Ол 1 жылдық көлемде коммуналдық қызметтері бар, өзінің тұрғын үйесіне барлығына төлем жасалып отыр. Қай кезде өзінің атына аударылады ол үй? 1 жылдан кейін, енді ол неде 1 жылдан кейін деп жатырмыз, оны өзінің жұмысына сәйкес ары қарай ол алып кетуіне байланысты. Бір үй баспана беріледі, одан кейін жаңа бір реттік коммуналдық шығындар беріліп жатады, подъемный дейді, жаңағы бір реттік көшіп баруына несіне көмек беріліп жатады. Сосын ай сайын 1 жылда жаңағыдай әлеуметтік 60 мыңдай ақша беріледі ма? Қалай сонда? Енді подъемный ғой айтып кеткен, 1 жылға бір берілетіні, бұл бір реттік берілетіні. Сонымен қатар орада енді өзінің жұмысын алып кетіп жатса әрі қарай ол. Сосын шаруашылық жер беріледі ме? Енді шаруашылық ауыл жерлерге барса ол беріледі ғой міндетті түрде. Ауылдық жерге барса подъемныйда көбірек төленуі мүмкін, иә? Көбірек төленеді. Енді қағидада жалпы бір адамға 70 айлық есептік көрсеткіш көрсетілген. Ол айлық есептік 214 мыңнан астам қаржы. Енді ол жаққа көшіп баратындар, енді былай қарасақ, осы жерде баспанасы жоқтар, жұмыссыздық болып жатқасын, амалсыздан көшуі де мүмкін. Енді бастапқы уақытта халық үдере көшті, үй береді деп қуанып барды. Бірақ аздан соң көңілдері енді су сепкендей басылды да, қайтып туған жеріне оралуға тура келді. Жалпы осыда неге көшіп келді деген талдау жасалады ма сіздерден? Жаңа тіл мәселесіне бөлек талдау мәселесі бар, міндетті түрде. Бірінші кезекте, мысалы көшіп баратын азаматтарға біз айтарымыз, жаңағы қағиданы бірінші кезек ұстанса дейміз. Өйткені ол жердің өзінің жаңағы қандай кісілер тұратыны, ауыл әкімімен, сол жергілікті жерде азаматтармен сөйлессін деп отырғанымыз, ол орысша деп бірінші тілде айтып кеттім. Сосын екінші жұмыс берушімен, міндетті түрде жұмыс берушімен байланыс. Өйткені ол үлкен рөл ойнайды. Сосын бізден көшіп баратын, қарап отырсаңыз, орта буын азаматтардың барлығы кредит алғандар. Отбасында кредиті барлар, ол ақшаны алып алғаннан кейін, барғаннан кейін, мысалы кредитке біраздан бері ол жұмыссыз болып жүрген болса, кредитпен, оның кредитный историясы деген болады, оны жауып тастаған болуы мүмкін.
Онда барғанда уже барып ол кісілер подъемный алам деп отырғанда ол ақшаның барын кредиттің несінен жауып тастап алып қалып жатса, ол кісілерге барған кезде сіздер маған көмек бермедіңіздер дейді, ал қаржының барлығы кредитті өтеумен кетіп Ондай қалады. болды ғой жағдай. Сондай жағдайлар бар. Ол кезде мемлекеттің қаржысы кері қайтарылады, иә? Кері қайтарылу қажет. Ондай қайтарылмаса сотпен қайтарылады. Ондай жағдайлар орын алды ма? Қарастырылған нелер бар. Енді ондай қайтып келіп жатырған жағдайлар, 3 жыл өзінің нелерін орындап, сөйтіп қайтып жатырған жағдайлар бар. Енді 3 жылдан кейін, 4 жылдан кейін енді ол кісілер әрі қарай. Иә, жұмыссыздық, жоқшылықтан бір құтылсақ, еңсемді бір тіктеп алсам дегенде ой болуы мүмкін ғой. Жалпы осы тұрғыда тағы да оларды бұдан бөлек, жаңа сіздер айтқаннан бөлек, психологиялық тұрғыдан да дайындайсыздар ғой. Міндетті түрде дайындалу керек. Онда барғанда ол кісілердің ауа райының өзі үлкен фактор ойнауы мүмкін. Біздің Қызылорданың енді ыстығы мен ол жақтың салқыны екеуінің айырмашылығы бар. Ауа райында. Ауа райында айырмашылығы бар, сондықтан ондай факторлар да ойнайтын. Енді құрметті көрермендер, біз Zoom арқылы байланысқа шықсақ деп отырық. Солтүстік өңірге көшкен Ақнұр Қыдырбайқызына, солтүстік өңірге көшті, сол кісімен байланысқа шықсақ деп едік. Ақнұр Қыдырбайқызы, саламатсыз ба? Қайырлы күн. Сіз қазір жұмыстасыз ғой? 5-10 минут уақытыңызды бөлсеңіз деп ойлаймыз. Енді жерлестеріңізді көріп бір сағыныш сезімі оянып жатыр ма? Неше жыл болды көшкеніңізге? Неше жыл болды көшкеніңізге? Өзіңіз отбасыңыз туралы, жалпы сол туралы қысқаша бір баяндап жіберсеңіз, иә? Қашан көштіңіздер? Не себеп болды? Сол қысқаша енді бір сіздің жеке өміріңізге қол сұғушылық деп білмеңіз, енді жалпы қызығушылықтан қойып жатқан сұрағымыз ғой енді. Сол туралы қысқаша айтып өтсеңіз, көшуге не итермеледі? Жолдасымыз екеуміз 2020 жылы 2020 жылы ноябрь қараша айында осы жаңағы Павлодар облысы Қашыр ауданы Федоровка ауылына көшіп бардық. Негізі себебіміз енді білмеймін, аса неғылған себебі жоқ оның. Жай ел көрейік, жер көрейік деп бір сондай жай әшейін қарапайым себептермен көшкенбіз. Отбасымыз екеуміз бір ғана неден шектеліп қалмайық, көрейікші басқа елді мекендерді. Жұрттар шетелге де бар жұмыс істеп жатыр ғой. Біз осы Қазақстан елінің арасында, өзіміздің еліміздің арасында жұмыс істеп көрейік деп. Жолдасымыз екеуміз бел буып, осы солтүстік өңірге қарай көштік. Сол Қашыр ауданына барып, олар Тереңкөл аудан орталығына бардық. Олар сосын бізді Федоровка ауылына жіберді. Ол кезде дәрігер, мен мамандығым дәрігер болғаннан кейін, ол жерде дәрігер болмағаннан мені сол ауылды жерге жібердім. Ауа райы өте суық. Жаңағы табиғатына мен шыдай алмадым суығына. Сөйтіп біз Май ауданы өзімнің мамандығым бойынша, осы мен негізі реабилитологпын. Мамандығым бойынша Май ауданында облыстық реабилитационный центр бар. Соған келіп ұсыныс тастап едім. Әрине бізге дәрігер керек деген екен, осы жаққа ауысып келдім. Қазір жұмыс істеп жатқаныма 1,5 жылдай болды. Осы орталықта. Қарапайым жұмысымыз. Сіздер айтқандай жаңа подъемный дейді. Алдым подъемный негізі алғашқы Қашыр ауданына барған кезде бізге әр отбасына, адам басына 98 мыңнан берді. Ол сосын мен осы жаңағы неге дегенде оңалту орталығына Май ауданына көшіп келгеннен кейін бұл жерде маған мамандығыма байланысты, дәрігер мамандығыма байланысты 200 мыңдай не алдым, подъемный алдым. Енді мамандығыма сәйкес жаңағы берді, үй берді, жалдамалы үйде тұрамыз пәтерде. Жағдайымыз жақсы, жаман деп айтпаймын, жақсы. Жолдасым екеуміз бір мекемеде жұмыс істейміз. Менің жолдасым өзі негізі физкультурный дейді ғой, дене шынықтыру мамандығы бойынша жанында инструктор болып жұмыс істейді. Жалпы мемлекеттік бағдарламаның барлық мүмкіндіктерін пайдаландыңыз ба? Жаңағы ақшаны алу жағынан, сосын жалпы бұл жақтағы тіршілік пен ол жақтағы тіршілік қаржылай жағы, материалдық жағы көңіліңізге тола ма?
Енді бұл жақта қанша дегенмен енді Қызылорда өңірі экологиялық аймақ деп шамалы қосымша ақша қосылатын еді. Ол жақта қалай ақша? Қалай болып жатыр? Айлығыңыз қалай дегенде жеткілікті ме? Жасырып айтайын, мынау былайша айтқанда дәрігерлер бұл жақта тапшырмаған ғой. Тапшырмағандыққа байланысты бізге барлық жағдай жасалынған, жасырмайды. Ал егер де жайлы қарапайым отбасылар бар ғой, көшкен, олар енді қиындық көруде рас ол. Олардың жаңағы жұмыс ақысы да өте төмен. 50 мың, 60 мың, 40 мың айлық. Ол қазіргі нарық заманына байланысты өте төмен ғой. Енді олар қиналуда, рас ол. Ал мен мамандығыма байланысты, действительно маған жағдай жасалынған, еш қиындық көріп тұрған жоқпын. Мемлекет бүкіл жаңағы соцпакеттің бәрі жақсы деген ғой. Қарастырылған, жақсы қарастырылған. Бастапқы уақытта енді қиындықтар болатыны рас қой. Жалпы қандай кедергілерге тап болдыңыз? Енді сол жаққа барып көшкісі келетін өзіңіздің жерлестеріңізге қандай мотивация айтасыз? Мысалға, қиындықтар болатыны рас, кедергілер болатыны рас. Қалай жеңуіміз керек дейсіз? Енді мотивация дегенде патриоттық сезім бар ғой. Қазақ деген, қазақпыз деген. Сол патриоттық сезімге байланысты, расында біздің осы жерге келіп жұмыс істеп жатқанымызға, жанымыздағы әріптестеріміз бар, бәрі орыс тілінде сөйлейді. Көбіне сол жағынан бізге көбіне оларды құжаттарымыздың бәрі орыс тілінде, біздің жаңағы сөйлесуіміз де бәрі орыс тілінде. Қазір естіп тіл майданы жағынан жаңағы Павлодар облысында кісілер бар ғой енді, белсенділер. Сол кісілердің несіне қарасаңыз, шынымен де дүкенге барсаң да, қай мекемеге барсаң да тек ресей тілінде ғана ақпарат ала аласың. Соны енді айтайын деген біздің сол жақта оңтүстікте білмеймін, осы жаққа көшіп, нағыз қазақтардың санын көбейтіп, осы жерде шамалы өзіміз сияқты қандас қазақтарымызды өзіміздің қазақи неге бұрсақ па деген сондай мақсатпен болмаса, бұл жерде Қытайдан көшіп келген нелеріміз, қандастарымыз бар. Қытайдан көшіп келген қазақтар бар, Монғолиядан көшіп келген. Олар бұл жерде жақсы орныққан. Олар тек қана қандай қиындық көрсе де ешқандай мемлекетке талап қоймайды. Біздің жаңағы оңтүстіктен көшіп келгендер бар енді, өзіміздің жаңағы переселенцы бар ғой оңтүстіктен. Оларда действительно қиындықтар, жаңағы айтады, бізге мынау жетпейді, бізге мынау жетпейді, айлық төмен деп, олармен әңгімесі рас көп. Көбісі адам қайтадан көшіп кетті. Енді бір несі қиын, мынау айтады, жер береміз, жермен айналысасыздар деп, ол жағында ондай болмайды. Малмен айналысасыздар, мал жағы да қарастырылмаған. Енді саясаттың бірі жаңа қазақыландыру деп жатырмыз ғой, өзіңіз де айтып жатырсыз. Қазақ құжаттардың барлығы қазақша емес, орыс тілінде жүргізіліп жатыр. Сіздер енді өздеріңіз талап қоя алмайсыздар ма? Қоямыз ғой, айтамыз ғой. Бұлар айтатыны мемлекеттік тіл екеу дейді. Екі тіл, сондықтан сіздер олай не қылмаңыздар, бізге айтады. Енді сіз 2 жыл болды ғой көшіп барғаныңызға. Содан бері жергілікті тұрғындардың құшақ жая қарсы алмасы да анық қой енді кез келген. Мысалға жатырқап қарайды, қалай болар екен дейді. Ал қазір 2 жыл болды көшіп барғаныңызға. Көңілдері қандай ол кісілердің, жергілікті жердің тұрғындары? Үйреністі ме сіздерге? Сәл де болса қазақша амандасып, қазақ тілінде бір жағдайларыңызды сұрап бір-бірлеріңізге, бір қазақы дәстүрлерді сіңіріп ойларына жасап жатырсыздар ма? Жоқ, бізде жаңағы біздің тұрғылықты Май ауданы нағыз қазақи, негізі қазақ көп жиналған, қоныстанған жергілікті халқы қазақ көп, енді рас. Қазақша сөйлесін, шамалы қазақша не бар, бәрі ол жағы жаңа жеңілдеп. Егер де Қашыр ауданына шамалы Ресей несіне жақын шекаралас нелер бар ғой, аудандар, оларда енді шынымен де орысша.
Рахмет, біраз мәселе айтылды. Енді сіз елдегі өзіңіздің туған туысқандарыңызды тарту жағы қалай болып жатыр? Өзіңіздің туғандарыңызды жаныңызға тартып. Ол әрине. Сөздемені ағай ресей оқып десін, не істей жүрсің деп қоймын. Туған туысқандар айтады енді, қашан елге қайтасың? Бізде енді келісімшарт бар ғой. Бұл жерде 5 жылға келісімшартта тұрғанбыз. Енді білмеймін, былайша ауа райы бәрі жақсы болмайды. Былай ойлаймыз, қайтып көшудің де несі. Желание еді ғой. Неміз жоқ желание. Қайтып көшіп, қайтып не жүргіміз келеді, қайта осы жақта орын сақла деген сондай бір неміз бар, ойымыз бар. Ақнұр Қыдырбайқызы, саламатсыз ба? Қуаныштымыз. Мына Ақнұр Қыдырбайқызы бізде оңалту орталығының ең тәжірибелі мамандары, дәрігерлердің бірі болатын. Енді осы сол өмірге ауысқаныңызға мен қуаныштымын. Бары оң болсын. Жұмыстарыңыздың бары, қоныстарыңыз құтты болсын. Енді Құдай қаласа қыдырып баруға тырысармыз. Барлық құтты болсын, оң болсын. Рахмет. Рахмет, уақыт бөліп. Мен оқытпен келіңіз. Тәжірибе алмасып, Құдай қаласа, арнайы журналистермен де барып, көріп, сіздердің жағдайларыңызды көруге болады, мүмкіндік жасауға да болады деп ойлаймыз. Рахмет, сізге уақыт бөліп бізбен байланысқа шыққаныңызға, істеріңізге Алла берекесін берсін. Қай жерде жүрсеңіздер де аман болыңыздар. Елге сәлем айтыңыздар. Бір Қазақстанның жері ғой енді, бірақ әйтеуір мемлекеттің саясатын өздеріңіз бастап жасап жатырсыздар. Істеріңізге сәттілік тілейміз. Рахмет көп. Рахмет. Халыққа қызмет етеміз. Жақсы, сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Жақсы бір әңгіме болды деп ойлаймын. Енді шынайы өзінің ойларында айтып жатыр. Бірақ енді білікті маманнан да айырылып қалыппыз біз Қызылорда өңірі. Енді жасыратын ештеңесі жоқ. Ақнұр Қыдырбайқызы дәрігер, реабилитолог. Бізде енді мүгедектігі бар азаматтармен жұмыс жасау өзі мамандары аз болып келеді. Қызылорда облысында дәрігер, реабилитолог мамандығы өзі санаулы. Соның ішінде енді білікті де тәжірибелі маманның бірі болатын. Енді сонда жаспыз деп енді сол солтүстік өңірге ауысқан екен, енді оң болсын дейміз барлығы енді. Тілеулеспіз, тілектеспіз. Құрметті көрермендер, енді біздің келесі қонағымыз жалпы қоғам белсендісі Солтүстік Қазақстан облысы Шалы Ақын ауданына көшіп барған Бурахан Даканов деген мырза. Сол кісімен енді байланысқа шыға алмадық, бірақ сұрақ жауабымыз бойынша видеосюжет дайындағанбыз, соны көріп өтейік. Жалпы ол кісі тура осыдан 1 жыл бұрын солтүстікке көшемін, бір ауылға қан беремін деп өз арнайы пост шығарды, ел халықты жинады. Бүгінде енді тәуекел қоғамдық ұйымының басшысы болып отыр. Сол кісімен бір-екі ауыз сұхбаттассақ, сұхбатымызды көрсек. Армысыздар ағайын, менің атым Бурахан Даканов. Мен осыдан 8 ай бұрын Талдықорған қаласынан Солтүстік Қазақстан облысы Шалы Ақын ауданы Сергеевка елді мекеніне көшіп келдім. Көшудегі басты мақсатым солтүстік Қазақстандағы босап қалған ауылдарға адамдарды толтыруға кішкене болса да сеп болмақ ниетім болды. Қазіргі уақытта мына Facebook желісі арқылы, тағы да басқа да әлеуметтік желі арқылы осы солтүстікке көшті насихаттап жатқан жайымыз бар. Мына сіздер айтып жатсыздар ғой, мына жерде тәуекел ұйымын құрды деп. Ол ұйым әлі құрылған жоқ, енді міне бұйырса жақын арада құрылады. Және де тағы да бір басты айта кететін зат, мына көп адамдар ойлайды, осы тәуекел ұйымы құрылып өзі көшіреді деп. Негізі мүлдем олай емес. Біз мына үкіметтің көші-қонға байланысты жасап берген бағдарламасын насихаттау мақсатында және оның нәтижесін арттыру мақсатында құрылып жатқан ұйымбыз. Біздің жаңағы басты функциямызға мына оңтүстік Қазақстаннан көшкісі келетін адамдарға барынша жаңағы ақпараттық қолдау көрсетеміз. Өйткені ақпараттық қолдау өте қажет. Қазіргі уақытта мысалы солтүстік Қазақстанға көшіп келген адамдардың арасында бізде қыстың 6 ай уақыт болатыны, немесе тағы да жаңағы ауа температурасының -40-қа жететіні туралы кейбіреуі толық ақпарат білмейді.
олар алдын ала жаңағы әлгі адамдарға берілетін көмек және үй мәселелерін ғана естіп бірден көшіп келген адамдар. Сол себепті қазір ақпараттар жетпеуінің арқасында кейбір ағайындардың қиналып қалып жатқаны рас. Болашақта осындай бір жағдайларды тудырмас үшін біз осы тәуекел қоғамдық ұйымы арқылы барынша ақпарат береміз. Біздің өзіміздің колл-центріміз болады, ақпараттық орталығымыз болады, және мына солтүстік Қазақстанның жақсы жерлерін бәрін жинақтаған бір жақсы сайтымыз болады. Яғни солтүстік Қазақстанға көшкісі келетін адам сол ең бірінші сол сайтқа кіріп, өзінің ұнаған жерін таңдайды. Ол жерде мысалы белгілі бір ауданның жаңағы бүкіл тіпті ауа райының қалай болатынына дейін, жаңағы табиғатының қандай екенін, адам саны туралы, не істеуге болатыны, қандай бизнеспен, қандай іспен айналысуға мүмкіндігі бар екенін көрсететін болады. Яғни көшіп келуші азамат сол сайтқа кіріп, өзінің ұнатқан ауданын таңдайды да біздің ақпараттық орталығымызға, яғни ақпараттық базамызға өзінің жаңағы жеке мәліметтерін жібереді. Ал мектеп дегеніміз негізі мектеп ол ауылдың жүрегі болып есептеледі. Яғни қазақтың бір туын көтеріп тұрған қасиетті ғимарат. Ал егер мектеп құлайтын болатын болса, онда ауылдың тыныс тіршілігі тоқтайды. Қазіргі уақытта солтүстік Қазақстанда жабылуға шақ тұрған мектеп саны өте көп. Сол себепті біз барымызды салып, осы көшті үдетуіміз керек. Солтүстікке көш мәселесі дегеніміз бұл негізі ат үсті қарайтын дүние емес, өздеріңіз білетіндей бұл ғасырлық маңызға ие бағыт. Сондықтан да солтүстікке көшті бүкіл қазақ болып қолға алуды ұсынамын. Ал солтүстікке келіңіздер ағайын, тәуекел. Мейрамбек Жақсылықұлы, жалпы сіздерден көшіп кеткен азаматтар бар, қайтып көшіп келіп жатқандар да бар. Жалпы елден көшкен азаматтармен байланыс орнатасыздар ма? Хабарласып тұрасыздар ма? Жағдайларын білісіп деген сияқты. Енді ол кісілер көшіп кеткеннен кейін енді бізде есепте жоқ қой ол кісілер. Есепте жоқ, бірақ ол кісілер көшіп нет болғаннан кейін, орналасқаннан кейін ол кісілер уже біздің сыр елінің азаматтары емес, уже сол жақтың базасында, жағдайлары қалай екенін біліп, базасына кіріп, сол жақта жұмыс жасап жатады. Бірақ енді сіз айтқандай емес, кеше осы жақында ғана жылына бір рет біздің әлеуметтік саланың мамандары барып жұмыспен қамту жұмыстары бойынша барып қайтады. Ол елді мекенде тұрып жатырған азаматтардың жағдайын біліп қайтады, қандай жұмыс істеп жатыр, тәжірибе алмасып қайтады. Жақында ғана біздің бір әріптесіміз, басқармадан бір әріптесіміз барып, Қостанайға барып келді, жағдайларын көрді, қандай өзгерістер бар, қандай көшіп келгенде қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр, қосымша қандай мүмкіндіктер барын, мамандықтары барын өз көзімен көріп келген жайлары бар. Ертең көшіп баратын кісілермен қосымша собеседование жүргізгенде, мінекей жаңа сізге айтып кеткен критерийлерді, бірінші барғандағы қиындықтарды туындамасын деп, осырада атап жіберіп отырғанымыз сондықтан. Студент балаларды тарту үшін серпін бағдарламасы да осы аясында, еңбек бағдарламасының аясында туындады ма? Серпін бағдарламасы да осы кезінде бастап, сол бағыт бойынша да жұмыс жүргізілді. Ол енді білім басқармасы арқылы бағыттар жүргізіледі. Одан да бітіргендер алдыңғы ережелерінде бар, қағидаларында. Оны бітіргеннен кейін ол кісілер 1-2 жыл жұмыс істеу керек деген. Соңғы нелерде ондай критерийлер болған жоқ ау. Елге келіп, осы елде жұмыс істеп жатырған жігіттер, азаматтар болды. Бірақ онда барып, сонда қалып қойып жұмыс істеп жатқан жастар да бар. Жастар қалып қойып, сонда жақсы жұмыс жасап жатырған, сонда үйленіп, баспаналы болып әрі қарай жұмыс жасап жатырған жаңалықтарды естіп жатамыз. Өзім де кеше Аралдан келе жатырғанда Ақжарма елді мекенінде болдым. Сонда жақында ғана осы үйленіп, сонда жігіт пен қыз сонда серпін бағдарлама арқылы танысып, сонда отбасылы болып жұмыс істеп жатырған жайларым бар, естідім. Негізі бұл ауқымды тақырып. Тек біз қазіргі уақытта халыққа түсінікті болу үшін бағдарламаның негізгі басымдықтарына, сосын жалпы тап болатын қиындықтарға, одан шығатын жолдарын түсіндірдік деп ойлаймыз. Алдағы уақытта да бұл негізі жалғасын табады. Енді біз
бір о кісілерге көшіп барам деген кісілерге бір қорқыныш ұялатайын деп отырған жоқпыз. Бір Қазақстанның жері, былай қарағанда өзіміз секілді қазақтар бар. Кез келген жерде де енді үйренісіп кету қиын ғой. Бірақ сонда да болса біздің жаңағы жұмыс қолы қажет ететін жерлерге барып жұмыс істеуге, жаңа қазақландыруға бір үлесін, қазақ тілін дамытуға бір үлесін қосса екен дейміз. Ешкімде жүрексінбеуге шақырамыз, тілектес біз қанша еткенмен енді азаматтарымыз мемлекеттің бақылауында, қарауында. Сондықтан да егер көшіп барам дейтін жандарға тек қана сәттілік тілейміз. Барған жерде аман болсын ең бастысы. Біздің нүкте хабарын біз соңғы нүктесін қоймаймыз. 3 нүкте, көп нүкте қояйық. Өйткені бұл жалғасын табады деп ойлаймыз. Мүмкіндік болып жатырса, сіздермен бірге, көшіп баратын азаматтармен бірге де байланысқа шығуымыз мүмкін, көруіміз мүмкін деп ойлаймыз. Жұмысын, қоныстанған жерін, елдің сағынышын апаруға да болатын сияқты. Бұл бағдарламасы негізі 25 жылға дейін, одан кейін ұзаруы мүмкін бе? Міндетті түрде. Ендеше келесі кездескенше сау саламатта болсын дейміз. Бізде байланысқа шыққан азаматтарға көптен көп рахмет айтамыз. Тек қана сәттілік. Рахмет.